Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Принц. Және де біз бүгін, достар, бүгінгі видеода әрі қарай денемізді одан сайын пытырлатамыз. Мына жерде естеріңізде ма, достар, біз бастаған кезде деген мына жер деген бізге үлкен болады еді. Бірінші тренировканы басып алайық, денеміз пытыр пытыр етіп жатыр. Қараңыздар, достар, бізбен бірдей біреу келді. Қараңыздар, достар, ана жерде көріп тұрсыздар ма? Қараңыздар, мен кәдімгідей базар жоқ тренировка жасап отырмын. Пытыр пытыр етеді денеміз. Қараңыздар, достар, пытырлап жатыр. Ана жерде майда майда адамдар жүр. Қараңыздар, мына қараңыздар, тасып жатыр анау. Көріп тұрсыздар ма? Сіздерге былай көрсетейінші жақындатып. Мә, қараңыздар, анау құмырсқа секілді ғой менің қасымда, достар, базар жоқ. Қараңыздар, көріп тұрсыздар ма? Анау қазір тренировка жасауға бар. О, базар, тарт, тарт, бауырым, бауырым, давай, давай, тарт. Достар, естеріңізде ма, мен де осылай тартып едім ғой, достар? Давай, тарт, тарт. Если видеосын көрмеген болсаңыздар, каналға кіріп көріп кетіңіздер, достар. Қараңыздар, достар, біздің качоктығымызды өте үлкен, үстіне секіріп мініп аламыз ғой мынаның дейтін. Ё, достар, қараңыздар, смело мына дөңгелектерді басында тарта алмап едік, естеріңізде ме? Қараңыздар, енді алтауын сразу сырғытып кетіп, тартып өтіп кетеміз. Қараңыздар, үстіне секіріп мініп аламыз, достар. Ох, керемет! Қараңыздар, достар, мә, мына қараңыздар, мына тауықты қараңыздар. Тауықты қазір тартамыз. Үш үлкен тауық, мә, базар жоқ, менен үлкен еді мынау, естеріңізде ма, достар? Мынадан да үшеуін тартамыз смело. Қараңыздар, біздің еще басымызда «маленький чонкер» деп тұр, маленький чонкер. Енді соны тағы бір орташа чонкер деген бар, потом үлкен чон. Базар жоқ, менен кішкене үлкендеу екен бауырым сен дейтін. Е, андай майка киіп алу керек бізге де, достар. Қараңыздар, сондай майка киіп алсақ, қолдарымыздағы мышцаларымыз көрініп тұрады, достар, кәдімгідей. Мә, мына жерде енді осы видеоның аяғында мен дейтін мына тракторды смело тартатын болып кететін шығармын, достар. Давайте, достар, трактор тартып көрейік. О, ей, міне, достар, тартып жатырмыз. Қараңыздар, ух, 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 не деген ауыр, достар, мынау дейтін. Ё-моё, кәдімгідей ауыр, достар. Қараңыздар, мыналар деген билеп тұр ғой. Мә, базар, денелерін қараңыздар, не деген качок мыналар! Мә, біздің де денеміз осындай болады, достар, қазір жақында. Кәдімгідей, достар, бұндай денеге жету үшін кәдімгідей тренировка жасаған шығар еді, достар. Қараңыздар, мына жақта деген кәдімгідей бақша егіп қойған трактор кәдімгідей. О, бауырым, ох, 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 достар! Ей, бауырым, сен сәл жайырақ тарт, бауырым. Қараңыздар, трактор тартып жатыр. Достар, біз тренировканы басып алайық. Давайте, қалай қарайсыздар? Мына жерде как раз мына гүлдердің қасында тренировканы басып. Қараңыздар, менде маленький чонкер айтпақшы, достар, өздеріңіз төбеде көріп тұр, менің басымда «маленький чонкер» деп тұр. Сол қазір қанша очкода өзгереді екен, соны көреміз, достар. Қазір қараңыздар, тренировканың бағасы қазір 16 мың энергия болып тұр. Бізде 350 мың энергия бар екен, достар. Давайте тренировканы пытырласып, пытырласып, денеміз деген пытыр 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 етеді денеміз. Қараңыздар, достар, кәдімгідей. Мә, ананы қараңыздар, достар, әлі тартып жетіп болмаған. Біз деген мына жақта тренировка жасап жатырмыз. О, керемет! Әлі бізде аты өзгерген жоқ, бірақ, бауырым, сенде бәрі нормально ма? Қарашы, тарта алмай жатыр, достар. Түсіп қояйын деп әрең тартып жатыр, достар. Мә, кәдімгідей, базар жоқ. Давайте біз өзіміздің тренировкамызды жалғастыра берейік. Әрең тартып жатыр ғой, көрдіңіздер ма, достар? Так, видео осы жерге дейін көрген болсаңыздар, видеоға смело лайк басып кетіңіздер. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, төменде «подписаться» деген қызыл кнопка бар, достар. Каналға тіркеліп кетеміз, достар. Так, тренировканың енді бізде несі бітті. Давайте біз енді энергия жинаймыз, достар. Давайте мына жақтан энергия жинаймыз. О, қараңыздар, ана жақта тренировка жасап жатыр. Базар жоқ, бауырым, давай тренировканы бас, бас. Так, бізде мына футбол өткен нелерді осы жерде смело жинаймыз. Мына бауырымыз енді әрең тартып жүр, мен деген смело тартамын ғой, достар. Қараңыздар, мына үшеуін алып тартып жүр едік қой бізде басында, естеріңізде ма? Осы жерде очко жинаған кезде біз былай қарай жай тартайықшы. Мынау әрең тартып жатыр екен мына бауырымыз. Давай көмектесіп жібереміз да кішкене. О, бауырым, хорош, жарайсың. Так, давайте, достар, смело лайктарыңызды басып кетіңіздер. Так, достар, бізде мына, о, қараңыздар, достар, Алик дейді. Че там, Алик, қалайсың? Мә, енді біз енді бірге ойнап отырмағандықтан, мен оның дауысын Дискордқа қосқан жоқпын, достар. Білмеймін енді. Негізі Алик ағаға айту керек, бірге ойнауға болатын шығар. Білмеймін енді, ол жағын келесі видеоларда көреміз. Достар, кім Аликтің подписчигі, подписаться етіп кетіңіздер. Кім подписчигі, соны жазып кетіңіздер, достар. Мені де көріп отқан шығарсыздар. Алик Кизеттің подписчигі болсаңыздар, комментарийге «Мен Аликтен келдім, мен Аликтің подписчигімін» деген сияқты жазып кетіңіздер. Сондықтан содан соң маған да тіркеліп кетіңіздер. Кім Аликтің подписчигі, маған тіркеліп кетіңіздер, достар. О, қараңыздар, біз смело тартып жатырмыз енді. Білмеймін енді, 270 мың очко. Біз қазір білмеймін енді, мен, может, өткен видеоларда бір бауырымыз код жаз, код жаз деп айтқан болатын. О, не болып кетті мына жер? Ё-моё, бауырым, кәдімгідей смело тартып отырмыз. Өткен видеоларда бір бауырымыз айтқан болатын, осындай осындай кодтар бар деген секілді, сол кодтарды жазсаң, анау мынау тренировканы тез жасайсың, сондай сондай. Енді білмеймін, енді сол кодтарды қазір жазатынбыз. Міне, жаздым мен, достар, бір кодты жаздым. 2 х энергия береді бізге қазір. Мынаны апарған кезде енді бізге, мысалы, біз бағана бір рет апарған кезде 140 мың ба, қанша беріп тұрды, енді қазір 280 мың береді, екі есе көп береді. Ой, мына бауырым да бір, ё-моё, бір ашуды келтіріп жіберді ғой. Давай, давай, тез апара сала. 816 мың болып тұрды, қараңыздар, достар, 1 миллион болып кетті. Еще біз ана ең соңындағы нені алмадық, соның өзінде 1 миллион болды, достар. Давайте, достар, смело, қараңыздар, 1 миллион. О, міне, 2 миллион жинап тастадым, достар. Видеоны қысқартуға тура келді. Қараңыздар, ана жерде Али жеттер. Енді біз мына жерде көп, қазір мен бір 5-6 миллиондай очко жинап, энергия жинап тұрып, тренировка жасайтын боламын, достар. 3000-ға жеткізу керек маған, 3000-ға смело жеткізу керек. Содан соң келесі картаға өтетін боламыз, достар. Қараңыздар, мына жерде деген көбейіп кетті ғой адамдар, ана жерде кәдімгідей көбейіп кетті. О, қараңыздар, мә, Алики ағамен сөйлесу керек еді видео түсіруге. Қараңыздар, достар, не деген үлкен адам келді бізге! Ё-моё, мә, мынау деген кәдімгідей, ой, шірік, киіп алсай. Қараңыздар, кішкене ұятсыздау екен, тәтеміз кішкене ұятсыздау екен, білмеймін енді. Мә, қараңыздаршы, бір шорт киіп алған, өте қысқа екен қатты. Сәл ұзындауын кисе, бір нормальный болатын еді, достар. Соны ойлаңыздаршы, қалай ол қысқа біртүрлі, иә, еще үлкен болып тұр ғой кәдімгідей. Кішкентай болса, жақсы көрінбейтін, ал деген үп үлкен, байқамау мүмкін емес болып тұр, достар. Мә, енді біз қазір 3 миллион, почти 4 миллион очко жинадық, достар. Міне, төбеде 2 х энергия деген бар. Егер де кім осы код керек болса, осы видеоға лайк басып кетіңіздер, мен комментарийге кодты жазып қоятын боламын, достар. Так, мына жерде мен кәдімгідей очко жинап жатырмын, достар. Қараңыздар, 4 миллион, почти 4 миллион очкоға жетіп қалдым. Қазір 4 миллион очкоға жеткіземіз, достар. Мә, кәдімгідей жестко, иә, достар? Қалай ойлайсыздар, күшті, иә? Мен қазір көп очко жинап тұрамын да, сосын тренировка жасаймын, достар. 3000-ға жеткіземін, сосын вообще үлкен боламыз, сосын смело әрі қарай келесі картаға өтеміз, достар. Достар, мына тәтемізбен біз жарысып очко жинап жүреді. Қараңыздар, достар, ол тренировка жасайын деп отыр. Давай, терминатор дейді, достар. Қараңыздар, басында терминатор Аяжан дейді, достар. Ё-моё, Аяжан деген қазақ қой, достар. Давай, Аяжан, осы видеоны көріп отқан болсаң, смело лайк баса кет, достар, смело лайк басыңдар, достар. Так, біз өзіміздің энергиямызды жинай берейік. Ана Аяжан ойланып тұр ғой, че-то кішкене ауырлау ма деп ойлап тұр. О, кетті, әне, басты тренировканы. Қараңыздар, денесі пытырлаған дауысын естігізейін ба, достар, сіздерге? Давай, пытырлат денеңді, Аяжан. О, хорош, терминатор, бас, бас. Очконың бәрін жинап, жинап, енді тренировканы басып жатыр, достар. Қазір смело тренировканы басып, келесі карталарға ол смело өтіп кетеді, достар. Ё-моё, не деген рахат, иә? Осы жерде тренировка жасап аласың, потом күшейіп болғаннан кейін әрі қарай өтіп кетесің. Айтпақшы, достар, бізде 5 миллион очко болды, достар. Қараңыздар, төбеде 2 х энергия деген әлі біткен жоқ. Мен сондықтан до конца энергия жинап жатырмын. 5 миллион энергия болды, соның қазір барлығын пытырласып тұрып құртатын боламыз, достар. Видеоны осы жерге дейін көрген болсаңыздар, видеоны аяғына дейін көріп тастаңыздар, достар, өте қызықты. Алда әлі біз деген қаншама үлкен карталарға өтеміз. Мына келесі картадан да смело өтіп кетеміз. Трактордың өзін қазір тарта аламыз, достар. Қазір біз кішкене тренировка жасасақ, тракторды смело тартатын боламыз, сонымен әрі қарай өтіп кететін боламыз, достар. Қараңыздар, мына Аяжан деген понтоваться етіп отыр ма, өзінің денесіне мақтанып жатыр, достар. Біздің қасымызға келіп, өйтіп бүйтіп жан жағымыздан жүгіріп. Е, Аяжан, как она есть, мен қазір 6 миллион энергияға жеткізген соң, смело жеткізіп аламын мен. Сенің денеңнен де ірі болып кетеді менің денем. Қараңыздар, достар, ё-моё, шашын қысқартып тастаған, бойы енді биік, бірақ негізі қортық. Просто тренировка көп жасағаннан кейін осындай биік болып тұр, а так негізі бұның бойы қортық, достар. Білмеймін енді. Так, смело, қараңыздар, смело тартып жатырмыз. Еще біздің атымыз әлі өзгерген жоқ. О, достар, қараңыздар, 5 миллион 700 мың почти. Давайте мынаны апарып көрейік, қанша очко болады екен, достар. О, керемет. Так, 6 миллион, почти 6 миллион, достар, почти 6 миллион. Сонда бізде 280 000 очко қосады екен бір апарған кезде. Сол өткенде бағана айтып едім ғой, 140 000 очко негізі, в основном 140 000 очко қосады. 2 икс тренировка болғаннан кейін 280 000. Давайте соңғы рет апарып қояйық, достар. Мына жерде, е, кішкене 2 икс энергия деген бітейін деп жатыр. Е, давай, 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 давай! Оп, бітіп қалды, достар. Мә, үлгермей қалдық. Енді ештеңе етпейді, зато бізде 6 миллион бар, достар, 6 миллион бар. 6 миллионға пытырласып тұрып денемізді тренировка жасасақ кәдімгідей. Е, Аяжан, қаш, жынды мынау дейтін. О, керемет, хорош, рахмет, Аяжан. Давай тренировка басамыз, достар. Қараңыздар, пытыр, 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 достар, қараңыздар. Мә, керемет, керемет! Аяжан енді очко жинауға көшті, достар. Біз 6 миллионға тренировканы бастасақ, достар, смело лайк басып кетіңіздер, достар. Бұндай видеоға смело лайк. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. А, айтпақшы, достар, сіздерге 200 подписчикке рахмет, достар. Ал біздер тренировка жасадық, 2600-ға тренировка жасадық. 3 миллион бар қалтада әлі, достар. 3 миллионға ғана тренировка жасадық. Мен шаршап кеттім. Мен мына жерде энергия жинай берді, себебі бізде, қараңыздар, мен кодтардың барлығын жазып тастадым. 2 икс энергия, қараңыздар, 2 икс энергия, анау мынау барлық кодтарды жазып тастадым, достар. Так, мына жерде сәбіз нелер тартып көрейік. Смело тартатын шығармыз, достар. Оңай, пока что оңай. Баклажанды қостым, достар. Йоу, уже ауырлау, достар, уже ауырлау болады енді, нормально. Давайте осы жерден тартып көрейік, қанша очко қосады екен. 3 333 000. Мә, қараңыздар, әлі қосқан жоқ. Давай, давай, қоссайшы 3 300 000. Базар жоқ, 400 000 қос, почти 400 мыңды қосты, достар. Смело мына жақпен таси берген жақсы ғой, чем ана жаққа қарағанда. Давайте смело мына жерде тренировканы басамыз қазір. Бір тасығанда 400 000, 10 рет таситын болсақ, 4 миллион, достар, смело. Одан кейін менде 7 миллиондай болады примерно. Одан кейін смело тренировканы пытыр пытыр басамыз да, тренировканы бастырып тренировка жасаймыз ол кезде. Достар, осы контент ұнап жатқан болса, смело видеоға лайк басып кетіңіздер. Келесіде осы контентті тағы түсіретін боламын. Айтпақшы, бұл картаны мен көргем бір ютуберлерден, басқа ютуберлерден көрдім, достар. Бұл карта өте үлкен карта. Бұл жерде деген ана жаққа келесі, білмеймін енді, алдыңғы видеоларда, в общем, біз галактикалар тартасын ойлаңыздаршы, достар. Мен көрдім, кәдімгідей өзім таңғалып қалдым. Уран, сондай жер, солар тартасын, кәдімгідей таңғалып қалдым, достар. Қараңыздар, енді осылай осылай өте береді. Біз қазір мына көкөністер тасып жатырмыз ғой, сол секілді ол жақта галактикалар тартамыз, достар. Енді мен былай үлкейтіп қойдым кішкене, қараңыздар. Үлкейтіп қойсақ, бір кішкентай ғана жер сияқты, иә. Бірақ мынаның өзі бір бесінші карта ма менің жүргенім или төртінші карта, по моему, достар, төртінші картада жүрмін. Соның өзінде деген кәдімгідей кішкентай сияқты болып көрінемін, бірақ содан соң бір рахат жері қазір, достар, менде вообще адам болмай тұр мына жерде. Адам болса деген жан жаққа тартып бір не болады, андай бардак болады ғой, в общем, әрең қиналып кетесің, достар. Содан соң давайте, достар. О, қараңыздар, мынау бағанағы не емес па, білмеймін, бағанағы ма, бағанағы емес па. Бағана бір сәте бар ғой, шашы қысқа, өзі қысқа киіп алған. Біз давайте мына неге көмектесеміз, достар. Мына тележканы алдым мен қазір, ана нені тартып көмектесіп жатыр, қараңыздар. Енді біз қазір бұны тележкеге отырғызып алатын боламыз. Давай, бауырым, отыр тележке. Алло, мә, мынау тележкені итеріп жіберді ма, не болды, достар? Бауырым, қараңыздар, анау сәбізді артынан тасып көмектесіп жатыр. Отырып алшы, мә, бауырым, қинала бермеші сен, смело отыр. Отырды, достар, отырды, керемет. Смело қазір мынау отырды ма? Иә, отырды, достар. Қазір давай, давай, сәбізді ал, бауырым, смело, қысылма, қысылма, ала бер. Мен смело тартамын бұл жердегі нелер. Давай, міне, осылай аласың. О, хорош, керемет, керемет, алды, достар. Так, міне, помидорды да ал, достар. Бауырым, помидорды да алып ал. Мен мына жақта баклажанды алмай ақ қояйын, өте ауырып кетеді. Или алсам ба екен, достар? Алсайшы, бауырым. Мә, алмасаң, кеттік онда, мен баклажанды ала саламын мына жақтан. Давайте смело тартамыз, достар. Екі адамның затын смело тартайын деп жатырмыз. О, керемет! Е, мынау алмай тұр, достар. Аласың ба, бауырым? Жақсы, алмасаң, кеттік, осыны тарта берейік смело. Қараңыздар, ананың өзінің бөлек үш сәбізі артында жүр, менің өзімнің мына көкөністерім артымда жүр, достар, смело. Мә, анаған қанша, қанша очко қосты екен, достар? Мына сәбіз қанша еді, бір 10 мың ба, 30 мың очко қоса алмасың да. Мә, достар, менде еще 2 икс энергия ғой, достар, соған өте көп очко қосып отыр. О, керемет, алды. Қазір помидорды да алғызамыз бұған, достар. Давай, помидорды ал. Содан соң, достар, кімнің есінде, мен екі адамға парк осындай не жасап беріп едім ғой, буст. Керемет, екі помидорды алды. Екі адамға буст жасап беріп едім ғой, достар, естеріңізде ма? Екі адам отырды артына, и мен өзімнің заттарымды алдым, и олардың заттарын тасыдым. Сонымен вообще үлкен көп заттарды тасыдым ғой. Естеріңізде ма, достар? Естеріңізде болса, комментарийге жаза кетіңіздер. Так, бізге 30-50 мыңнан қосып отыр, қараңыздар, кәдімгідей 2 икс энергиямен. О, керемет, мына бауырымызға рахат болды, иә, достар. Кәдімгідей керемет тренировка жасап беріп жатырмыз, очко жинап беріп жатырмыз. Сол очконың бәрін жинаймыз да, қазір бұл бауырымыз тренировка жасайтын болады, достар. Ей, түсіп кетті, достар, қараңыздар, тренировка жасайын деп жатыр. Ой, шерик, қараңыздар, достар, өте кішкентай гантелін көрдіңіздер ма? Біздің бір қолымызбен жасаймыз бұл тренировканы. Қараңыздар, кішкентай, көріп тұрсыздар ма, достар? Мына қараңыздар, өмірде не бір адам бар, өмірде не бір адам да бар. Қараңыздар, мынау біздің тележкаға отырып алған. Ой, ша, Сара дейді, қараңыздар, Сара дейді. Бағанағы тәтема деп едім, ол емес екен, достар. Давайте біз өзіміздің заттарымызды осылай тасып көрейікші, достар. Мен вообще осылай тасып көрмедім. Первый лицодан, первый лицодан бір басқаша көрінеді екен, достар. Еще, достар, первый лицодан қараңыздар, артымызға қарап кәдімгідей таси береміз. Ема, дерзкий, достар, қараңыздар. Мен де әлі ана тележканы тастаған жоқпын, себебі ана нені тасып болғаннан кейін, ой, тренировка жасап болғаннан кейін, достар, қайтадан отырғызып алатын боламыз, достар. Қараңыздар, ана негр кәдімгідей өзінің ананың қасында понтоваться етіп тұр ғой, достар. Ема, мынау не алынбай қалды, достар? Қараңыздар, бізде кішкене, ой, сеть қатып кетті, достар. Так, қазір кішкене күте тұрайық, қосылады қазір, достар. Так, бізде, қараңыздар, мынау не болып кетті мына жерде? Так, бағанағы не тренировкасын жасап болған кезде біз қазір тележкеге отырғызатын боламыз. Мынаны көмектесейін деп едім, болмай қалды, достар. Кішкене тарта алмай жатырмыз ғой, мынау естеріңізде ма? Ана үш черт деген әлі билеп тұр, достар. О, міне, достар, енді сеть ұстады, міне, қараңыздар. Екі трактор тартып көрейік, достар. А, өткен видеода бір тракторды тарта алмап едік қой. Енді қараңыздар, басқа трактор алынбайды екен, только екі ақ трактор алынады екен, достар. Бір тракторды смело тартамыз, қараңыздар, достар. Өткенде бір рет тартып едік қой, достар, тракторды, естеріңізде ма? Сол тракторды тарттық. Енді қазір, о, мына қараңыздар, достар, тағы трактор бар. А, менің ойымша, бұл тележка секілді ғой, бағана отырғызып. Мынау әлі тренировка жасап жатыр, достар. Ема, базар жоқ, не деген бітпейтін энергия анау дейтін. Е, достар, қараңыздар, мен деген ол энергияны қашан бітіріп тастайтын едім, достар. Бітпейтін энергия, не деген бітпей кетті ана энергия. Бағана не өзі 4-5 рет па асып бердім ғой мен оған, буст жасап бердім. Мә, керемет, достар, өте керемет. 7 миллион энергия болып қалыпты, достар. Мен бағанадан бері ойнап отырып ұмытып кеттім ғой. Давайте тренировкада үшіншісі болып, качок болып. Қараңыздар, біз 2 икспен деген пытырлатып жатырмыз ғой денемізді, пытыр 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 етеді. Қараңыздар, уже 6 миллион болды, достар, 6 миллион. Давайте смело тренировканы басып тастайық, достар, смело басып тастаймыз, достар. 3000-ға жеттім, міне, достар, 2980-ге жеткіздім, достар. Давайте тағы кішкене тренировка жасап, 3000-ға жеткіздім, достар. Сіздерге көрсетпедім, себебі ол өте ұзақ уақыт алды мен үшін. 3000, достар, құттықтап қойсаңыздар болады. 3000 энергиямен арқамыз деген, қараңыздар, лопаталарымыз деген шығып кетті, крыльяларымыз шығып кетті. О, қараңыздар, отыр. Давай, Сара, тарт, тарт, Сара. Ой, мынау тарта алмайды, достар. Ё-моё, ой, мынауың Сара деген, о, әлсіз. Енді дұрыс қой, енді бұларды да түсінуге болады, қыздар өте нәзік жандылар болады. Ей, мынау қайтадан отырып алған несі? О, мынауың дейтін, ё-моё, кеттік, достар. О, мынау дейтін, е, әлі қайта қайта отыра береді екен. Жүрші мына жаққа, достар. Ана бағанағы бала шығып кетті деп ойлаймын серверден. Ой, мынау отырып алады, түсші. О, мынау дейтін принц. Ой, сен, мен бір джентльмен деп жүрсем, сен наоборот қыздарға тартқызып. Қараңыздар, достар, біз барлығын смело тартатын боламыз, достар. Мә, достар, қараңыздар, екі тракторды қосып қояйық. Ойбай, достар, барлығы сіздер үшін. Мынаны қараңыздар, достар, екі тракторды маңдайыма отырғызып алып тартып жатырмын. Ё-моё, достар, смело лайк басып кетіңіздер бұндай видеоға, смело. Қараңыздар, достар, барлығын бірге қосып тұрып тарттым, достар. Қараңыздар, 300 мың очко, 300 мың. Достар, видео аяғына жақындап қалды. Біз мынаны двордан әрі қарай итеріп көрейік, достар, не болады екен. Видео аяғына жақындап қалды. Соңына дейін көрген болған достарымыз болса, рахмет сіздерге, өте үлкен рахмет. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Қандай видео қызық, соны айтып кетіңіздер. О, мынау деген аяғының судорога ұстап қалды, достар. Қараңыздар, қалтырама, принц. О, мынау дейтін. Достар, смело видеоға лайк басып кетіңдер. Каналға тіркелмеген болсаңдар, тіркеліп кетіңдер. Мен келесіде басқа да контенттер түсіретін боламын. Қараңыздар, біз есікті тартып жатырмыз. Айтпақшы, біз, достар, гигантский малыш болдық. Қысқасы, достар, дэш дэш, келесі кездескенше.